Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ ет арнасының көрермендері, және де YouTube сүйер қауым, және де мал ұстап отқан, мал бордақылап отқан азаматтар, кәсіптеріңізге Алла береке берсін, бұқаларыңызға Алла салмақ берсін. Қалдарыңыз қалай? Мал жандарыңыз тегіс аман есен бе? Міне кезекті видеоның уақыты да келген сияқты. Видео түсіре кетейін деп сіздерге. Біздің бұқаларымыз бордақыда тұр, Аллаға шүкір. Бұқаларды сатпадық және сатпайтын болдық. Бұл бұқалар тұрады, әйтпесе қыс мезгілі тақалып, уақыт келгеніне бұқаларды срок келді дейді ғой, сол сияқты бұқаларды байлап бастадық. Және де құрметті көрермендер, бүгін сіздерден сұрай кететін жағдай көп болып тұр. Комментарияға жаза кетсеңіздер. Ең алдымен комментарияға жазбастан бұрын менің телефон номерімді сұраған болатын. Комментарияға жазбай, келесі видеода айта кетсем бе деген ойым болды. Менің телефон номерім 8700 289 3908. Бұл телефонға тек WhatsApp жүйесінде ғана жаза аласыздар. WhatsApp арқылы жазыңыздар, өтінем, өйткені телефонда негізі звондалатын телефон ғой, бірақ WhatsApp жүйесінде ғана жазсаңыздар, бұл негізі менің основной номерім емес. Основной номерім басқа, бұл екінші номерім. Бірақ әрдайым қолданыстағы номер. Осы номерге WhatsApp арқылы жазсаңыздар болады. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, қандай да бір ақылдарыңыз болса, осы номерде WhatsApp арқылы сөйлессек болады сіздермен, құрметті көрермендер. Және де бүгінгі сұрай кететін жағдай. Көбісі YouTube-тан комментарий жазған дұрыс, абзалырақтау, бірақ WhatsApp желісіне жазсаңыздар да болады. Мен бұқаларға міне 2, міне 3 бұқаға таңертең 5 килограмм, кешке 5 килограмм жемдері жеп жатыр. Аллаға шүкір, таусат, толық таусат кешке дейін. Таңертең салсам кешке дейін таусат, кешке салсам таң атқанша толық таусат. Сұрайтын жағдай. Көп каналдарда көрдік, көп адамдардан енді сұрадық. Енді өзімнің пікірім сіздерден сұрайшы деп шештім. Өзімнің көрермендерімнен ағаларымыз отыр, және де бордақымен айналысып отқан жігіттер отыр. Сіздерден сұрарым, арпаны суға бұқтырып берген дұрыс па, және қайнатып берген дұрыс па, немесе арпаны осылай сухой берген дұрыс па? Енді былтыр эксперимент жасап көрдік. Енді білмеймін енді қалай болатынын. Өзім енді сіздерден сұрайшы деп шешкендіктен осы жағын айта кетсеңіздер, енді көп уақыт алады әрине, бірақ ешқандай бір өзгеріс байқамадым. Шыны керек, сіздер айта кетіңіздер. Және де құрметті көрермендер, тағы бір сұрарым, бұқаларға қандай кормовой добавка қосқан дұрыс? Бұқаларды еккен дұрыс па витаминмен, әлде кормовой добавка, сондай арпаға қосылатын добавка берген дұрыс па? Және қандай ем берген дұрыс? Сол жағын айта кетсеңіздер. Енді премикс неден YouTube-тан көрдім, бір каналдан. Бізде жоқ қой дейм, сол Ресейде бар ғой дейм. Премикс Аляскор дейм, сондай бір премикс бар. Соны аламба деп ойлағам, таппадым ешқандай жерден. Сол біздің Қазақстанда бар ма? Соны айта кетсеңіздер. Және өзімізде ондай бинтабак, және де аль-карал кормовой добавкалар бар, енді білетін өзім солар. Енді аль-каралды былтыр алып қосып берген болатынмын. Почти 101 нәрсе мыңға бұқаларға алып қосып бердім. Өзгеріс болды ма, болмады ма, шын байқай алмадық. Менің ойымша болған жоқ өзгеріс. Аль-каралға енді көңілім толмады, шыны керек. Енді бинтабак, білмеймін, бинтабакқа да аса қатты желание болып тұрған жоқ. Сіздер айта кетсеңіздер, қандай кормовой добавка қосқан дұрыс? Сол жағын айта кетіңіздер, сіздерден сұрайын дегенім сол. Сол жағын айта кетсеңіздер, нұр үстіне нұр болар еді.
Міне тұздары алдында. Енді корымға көбісі ұсақ тұз қосып жатады. Ұсақ тұз қосып жатады. Енді ол менің ойымша дұрыс емес деп айта алмаймын. Дұрыс. Бірақ лизунец болған дұрыс негізі. Абзалырақ, өйткені бұқа өзіне керектісін жалап, керектісін алатын болады. Лизунец обязательно әр бұқаның алдында тұру керек. Ол бордақының заңдылығы. Онсыз болмайды. Өйткені өзің тамақты сухой жей берсең, жегің де келмей қалады ғой, шыны керек. Дұз жетіспегендіктен. Сондықтан дұз болған абзалырақтау. Енді сіздерге қойылған сұрақтар сол. Өтініш жауап бере кетсеңіздер, комментарияға жазыңыздар. Комментарияны көп жаза беріңіздер. Сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер. Және де WhatsApp желісіне де жазсаңыздар болады. Алла разы болсын сіздерден. Және де биылдыққа 20 бас бұқа қоятын болып толық шештік. 15 бас бұқа осы жерде, 4 бұқа, 5 бұқа қорада тұратын болады. Және де толық бізде 16 бұқа болды. Енді 4 бұқа алу керек. 2 бұқа алдық, қара бұқа. Қазір сіздерге көрсете кетем. Көре кетіңіздер, бағасын беріп. Міне, осындай жағдай. Біздің жағдайымыз жақсы, Аллаға шүкір. Қыс келіп қалды. Қысты күтіп алуға толық дайын болмасақ та, кішігірім дайынбыз. Енді қорамыз қандай болады, суық бола ма, ыстық бола ма, Аллаху әлем, Алла біледі. Сіздер дұға жасай кетіңіздер, намаз оқитын азаматтар Алладан сұрап. Бір адам өзіне толық бірдемені тілемейінше, өзіне тілегенді біреуге тілемейінше толық иман келтірген болып есептелмейді. Біз өзімізге қандай жақсылық тілесек те, мұсылман бауырымыз, қазақ бауырларға сондай жақсылық тілеуіміз абзал. Сондықтан жақсы комментария жазыңыздар, ағайындар, достар, құрдастар, ағалар, бауырлар, жақсы комментария жазыңыздар. Және де біздің тор атымыз бордақыда тұр. Бұйыртса, бұл да сойылады, сойылып кетеді, Алла нәсіп етсе. Мені видеоны пауза баспастан екінші бұқаны сразу көрсетейін. Қорадағы бұқаны. Міне біздің биылдыққа қара бұқа мен қарала бұқалардың саны өте көп, Аллаға шүкір. Қара мал салмақ басуға жақсы дейді. Етті бәрін жақсы жинайды дейді. Сондықтан міне бұқа осы. Бұлардың орталарына бір бұқа байланып кетеді. Алла нәсіп етсе, байлана ма, байланбай ма, оны уақытында көре жатармыз. Міне екінші тұратын бұқалар міне мұнда тұрады. Өйткені әр жақтан алдынан жайғайтын болады. Осы жақта 3 бұқа тұратын болады. Сондықтан толық 5 бас болайын деп тұрға, Алла нәсіп етсе. Көре жатамыз. Енді арпа қоятын орнымыз міне. Общий 15 тонна арпа алдық. Уақытша әлі тағы да 4 тонна алатын боламыз. 5 тонна алатын боламыз. Әр бұқаның басына 1 тонна арпадан алатын боламыз. Әр бұқа 1 тонна арпа жейді. 6 ай, 5 айдың көлемінде. Міне осында тұратын болады арпа. Мына жақта бұқалар тұратын болады. Мына жерді арпа қойғыдан жауып тастайтын боламыз. Өйткені мына бұқалар босалып кетіп, арпаны жарып, бытшытын шығарып тастайды. Бұл жердің бәрін ограждениемен жауып қоямыз, Алла нәсіп етсе. Құрметті көрермендер, Аллаға шүкір. Сіздердің барларыңызға каналға тіркеліп, лайк басып, комментария жазыңыздар. Каналға тіркеліңіздер, лүпіл басыңыздар. Лүпілді аямай, комментарияны аямай басыңыздар. 1000-ға жетуімізге сәл қалды. Подписчикті 1000-ға жеткізіп сайық. Міне мына 2 бұқа 200 мыңнан алған болатынмын. Екеуі толық палтарашка, бұзау емес. Толық палтарашка, бірақ кішкене бойлары төмендеу. Толық өсіп кетеді деген ойдамыз. Ассаламағалейкум. Күндеріңізге сәттілік тілеймін, құрметті көрермендер. Келесі видеода кездескенше аман сау болыңыздар.